Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Қайырлы күн болсын. Ассаламу алейкум құрметті көрермен. Қалай жағдайыңыз қалай аға? Құдайға шүкір. Мынау жалпы адамның қал жағдайы біз енді егерде біз өзіміздің рухани жағдайымызбен байланысты. Егерде біз мына қоғамнан шектеліп қалсақ, егерде біз тек қана болса өзіміздің бірақ тек қана осы отбасымызды ғана ойлайтын болсақ, мына дүние байлықпенен ол кезде біз қал жағдайымыз күндегі ана тапқан табысымызға, үйдегі бір жинаған дүниемізге байланысты болады да. Ал егер де сен енді өзің мына отбасын рухани тұрғыда түзеп, ол не қылып отырсың, сен өзің мемлекетке айналасың. Көрдің бе, кәдімгі мемлекет. Мемлекеттің ішінде мемлекет боласың. Сол мемлекет болып, сосын енді мына көрші мемлекеттермен қалайда татулық, достық, тыныштықта өмір сүруді қалай бастайсың. Сөйтіп соның бәрі кете бергенде мына абай атамыз сияқты адамда бір жалғыздық пайда болады. Ол жалғыздық деген неден пайда болады? Ол жалғыздық жалғыдан пайда болады. Сен өмірдегі өткен қызықтар кезінде кафе, анау оның бәрі қызық етті. Енді жастыққа сай ғой. Бір болса бұл өлең, күлгенде қызық, бәрі де қызық етті. Сенің алған машинең, көлігің, осылардың бәрі қызық етті. Сол қызықтардың бәрі енді қызық болмай қалады да. Адамға енді басқа бір жанның қалауы деген болады. Бұл не? Ол жанның оянуы. Ол жан қалауынан осындай жағдайда жан қалауының көбісі бір мына беймазалық бір неге түседі, бейтараптық, өмірден түңіліп кетеді да, өмір сүргісі келмейді, өйткені оның жанның азығына не таба алмайды. Бұны мен айтып отқан себебім, қазір қазақ халқында осындай жан қалауын, жанның азығын іздеп, оны қайдан аларын білмей, оның не екенін білмей, тіптен өмірдің бәрі қызық емес, сондай бір көбісі мынау бір жаман бір нәрсеге түсіп кетуде де сондайдан болады. Өмірдің қызығы қазір дүние табу болып кетті ғой. Иә, дүние табу кетті, бірақ оның да жалығады ғой. Абай атамыз айтқан ғой, тіптен сен қатыннан да жалғасың деп. Ол деген төсек ләззатының өзі, мына кәдімгі бұрынғы қазақ халқында мынандай қазіргі замандай төсек ләззаты деген оны шектелген, ол екінші, үшінші орында тұрғанда, бұл жердегі ләззат өмірге ұрпақ әкелу болып тұрғанда, сонда әйел мен еркек бір біріне өмірге қалайда текті ұрпақ әкелу үшін қосылатын болған. Сол әкелген ұрпақты батыр болса ел қорғатып, би болса осындай қасиетін меңгертіп, қалайда текті болып бәйге қосуға тырысқанда, соныменен ол дүниесі сол болған, сонымен мақтаған баласын ұрпағыменен. Яғни текті ұрпақ әкелуге тырысқан. Тырысқан. Қалайда соның кілтін іздеген. Сөйтіп үлкендерден, сол әулиелерден ақыл сұрап отырған. Ал сол әулие ақыл беретін әулиелер жоғалып кеткен кезде, біздер кәдімгі өзімізше ой жорып, дүние мен жаңағы тағы әйелдер сатып алып, осындай өмірге көп бала келсе болды біз уақытын деп, осыдан біз неге аламыз? Солардың бәрі нәсіп көріп, аштыққа сұрағанбыз, қиындыққа түскенбіз, осылардың бәрі неден болды? Осы ұрпақтардың жағдайынан пайда болады. Қазіргі біздің қазақ халқындағы дүние байлығымыздың өзінде берекет жоқ. Байсың, бірақ сен оның ішіңде бәрі жетпейтін бір нәрсе бар да. Қазір қарасаң, қазақ халқында егер де осы байлықтың бәрін бір жерге жинастырса, біз ешқандай жұмыс істемей, түк істемей-ақ өмір сүруге болар еді да. Бұл әшейін бір салыстырмалы дүр ғой. Бірақ ол керек емес. Бұл өткен не, біздің ұрпақтарымыз қазір азды. Бізде қол еңбек жоғалды. Біз ана жердің өнген байлықты тек қана соны пайдаланып, ішіп жемге неғылғаннан кейін, біз қазір осындай рухани жұтаңдыққа түстік. Бар сырттай қарағанда бүкіл бәрі бар, іштей қараған кезде бір кедей халық сияқтымыз. Жақсы аға. Енді текті ұрпаққа келу үшін қандай амал жасау керек? Енді қандай амалдың, осы амалдардың бәрі айналып келгенде келіп, мына Алла тағала бізді мысалы жанды біз жарата алмаймыз. Жанды баста жаратылған, Алла тағала соны жауаны жар деп, олы біз соны атаймыз. Сол жанның өзін, біз соны жанды көбейтеміз. Біз көбейту үшін жаратылғанымыз. Біз көбейту үшін адамдар. Мысалы, малдар, хайуандар жан көбейте алмайды. Олар қанша бұл иғанмен де, олар жан көбейте алмайды. Олар тек мына рухтық тұрғыда ғана көбейеді. Жанды көбейту ол қалай? Көбейту түсінбейсің? Ол енді ол мынандай қазақта тұр, мына төртеу түгел болса төбеден келеді, алтау араз болса ауыздан да кетеді дейді. Ал оны абай атамыз, анадан төртеу туғанмын, атадан алтау, анадан төртеу туған, жалғыздық көрер жайым жоқ деп, мына осы жанның түгелдігін айтын. Ол енді Алла тағаладан келген жан, жарымыз, жарық қолтырған меніміз, сол енді соның төрт несі болу керек сипаты. Төрт қуат қосады. Оған қандай? Біздің ойлау қуатымыз, ой қуатымыз сол жанға қосылады.
сосын біздің көру қуатымыз қосылады, есту қуатымыз қосылады, сөйлеу қуатымыз. Яғни сонда біздің ана мен қуатымыз ойлап, естіп, көріп, сөйлеу керек. Көрдің бе? Төртеуі түгел деген білу керек. Яғни ол, иә, мен деген енді сен боласың. Ол Алланың мен еді, енді ол сенге айналды. Саған Алла Тағала соны мирас қылды да, бірақ ол Алланың мүлкі. Яғни сен Аллаға қосу деген осы. Мен арқылы осыласың да, сонда маған құлшылық қыл деген сол. Сен менгі, сен дұрыс ойлап, егер сен ойың дұрыс болмаса, сөзің дұрыс болмаса, тілің дұрыс болмаса, сен керінсе, сол менің анау жерге малға айналады да. Жақсы, түсінікті. Енді бұның бәрі кілті. Қосу үшін не істеу керек? Кілті деген әр адамға Алла Тағала беріп қойған міне түс көру қабілеті жанға. Міне. Келді соған түс көру. Оны енді біз енді балаған сен былай қыл, мен былай қыл деп айта алмаймыз. Ешкімге біз жол сілте алмаймыз. Біз пір болып, басқа болып, заң шығарып, біз адам жанын ешқашан түзе алмаймыз да. Ондай бізге не бермеген. Сен мейлі қандай әулие бол, сен ешкімнің жанын түзете алмайсың. Бірақ соның жанының түзеуін жолын көрсетесің, оған неге? Сен түс көруді үйретесің да. Мына түс көруге келтіресің. Түс көруге кішкене кеше. Құдайға жақындау деген сол. Мен айтамын түсінде. Қазір мына нені шешіп алайық жаңағы. Текті ұрпақты дүниеге әкелу. Қазір мысалы, мен тамақ жеймін. Енді деген әйеліме айта-айта жаңағы қарсылық оятамын ба деп кейбіреуінде айтпаймын мен жаңағы. Орамалсыз жүреді, тамақ пісіреді. Бірақ мен соны жеймін ғой бәрібір. Иә. Енді бәріне орамал киіп, білегінде жап, білезік кей деген сияқты, аяғына мәсі киіп жүру деген қазір жамандағы адамға айтып көрсең, олар шошиды. Иә. Иә. Енді оған енді текті ұрпақ әкелу, тазару соғыммен байланысты ғой. Иә, енді бұл бұған не істеу керек? Бұл енді көрдің бе? Не нәрседе, мысалы, қарсылықтан пайда болады. Не нәрсені адамзат күнәден жаратады дегенде пайғамбарымыз. Сонда сұраған ғой, егер де адамдардың бәрі күнәсіз болып кетсе қалай отын? Ол кезде адамдар жояды да, қайттан күнәден жаратады деген. Біздің бұна жаратылу, біз төменнен жоғары қарай көтерілуіміз керек. Біз жаңа кәрбіткен мынау діншілер, масхабшылар деді ғой, мен тек Аллаға ғана құлшылық қыламын, олар жоғарыдан түскен сияқты. Ондай болуы мүмкін. Енді қара, сен бала кезіңнен сенген бірінші әкешенің қателігі. Сені ата дәстүрін сай тәрбиелей алмады. Өйткені оған заман соған келмеді, ал балам заманға лайық болды деді. Сенің ол мына құрып кетпеуіңді ойлады да. Ленин ата дұрыс. Иә, Ленин ата бұзылан деп өмір сүрдің. Сүйте-сүйте жүрдің де енді саған ол ескертілді, саған көрсетілді, саған түртілді бір сынақтармен не қылды. Сен онан енді қорытынды шығаруды білмедің. Сүйтіп жүрдің де енді сен өзіңе лайық саған әйел жолықтырды. Дәл сен сол рухани дәрежеңе. Ол сенің сынағың. Сен сонымен бірге сол жасап жатқан анау қаралықтарды сенің өнімің, сен ақ қуат шығарған жоқсың. Сен қара қуат шығардың. Арам жедің бірге, бірге араммен не қылдың? Арақты іштің, соны ойын күлкі, соны әйеліңмен бірге не қылдың? Бірге жасаның ғой. Оған сен енді әйелін кінәлауға болмайды. Өйткені сен де кінәлісің соған. Енді сүйте-сүйте келді де, сенің тағдырыңа жазылған, сенде бір жақсылық бар, тағдырыңа жазылған. Алланың берген өзінің уәдесі бар. Сол уәдеге жеткен кезде, Алла Тағала саған нұрын бере бастаған кезде, сен жандың ішіңде тазара бастадың, есің кірді. Есің кірді де, мынау ақыл тоқтады. Ес жинадың да сен енді сол. Ақыл пісті. Иә, ақыл пісті, сен іздене бастадың. Сен жаның ояна бастады. Көрдің бе? Жаның өзінің сөйгі уақытын сен ояна бастадың. Сен іздеу осында келдің. Осын әйтеуір қанат алдың қамшы, анау мынау солар не қылында. Сен енді қаралықты осындай әруақтардың көмегімен жеңе бастадың. Көрдің бе? Алла Тағала саған әруақты кездестіретін орында істі. Яғни жеті атаға жалғандың. Иә, жалғандың. Жалғандың енді толық болмаса да, сен ақ қуатты, сен ана бұрынғы өзің жағылмайтын қуаттар жағықтың. Енді толық болмаса да, енді бірақ сенен шыққан көлеңкелер бар. Сенен шыққан жаман нәрселер бар. Сенен шыққан сасық істер бар осының бәрі. Сен олардың бәрін енді сен үшін енді әкешең, я басқа, я болмаса көршің қорытпайды. Көрдің бе? Сол заман иістер қазір не істеп жатыр? Енді ол келіп сен әйеліңмен жалғанып тұрсың ғой, әйеліңе кіріп жатыр. Сен мынандай болдың ғой. Саған енді сен кіретін орын жоқ қой. Саған әйеліңе кіріп жатыр. Сондықтан әйелің саған қарсылық қылады. Үнемі. Енді сол сен қарсылықты сен сол қалай қылуың керек? Сен сол жапаны көруің керек, сол қиындық көруің керек. Сонда да сен тоқтап қалмай, әлде де сол өзіңнің мына тазалығыңды арттыра беруің керек. Анаңмен күресуің керек. Уақыт келеді, бір уақыт келген кезде бір күні алады да әйелін қоянады да айтады, ай болады, мен осы орамал тартқан дұрыс ау дейді. Өзін өзі не қылады, өйткені ол ана қаралықты жеңе алмай келе жатыр. Оның інжілде былай деп айтқан,
Бұны Құдай патшалығы дейді. Сен Құдай патшалығын емдің, Құдайдың езім. Әйелдер деген, бірінші әйелдер тұрмын, көрін бі? Әйелдер, сендер Құдай патшалығына енсеңдер, онда күйелерім келмесе, онда ажыраспаңдар деген күйелермен. Мүмкін арқылы келетін шығар деген. Еркектер деген сол сияқты, сендер Құдай патшалығына енсеңдер, әйелдерің келмесе, сендер әйелдерің ажыраспаңдар деген. Мүмкін олар сен арқылы енер деген, келер деген. Енді қазақта бірақ сөзбен түсіндірген. Көшем деп отынын тастама, жаман деп қатынын тастама дейді. Сонда неге? Мына Құранда айтқан Лахабтың қолы құрсын. Оның әйелі дозаққа отын арқалап кетеді. Яғни Лахаб қолын тазарта алмады, яғни әруағы болмады оның. Әруағы болмағаннан кейін онда жоқ енді. Енді сол бүкіл ана өзінен шыққан жаман қол. Я, әруақ қол, қолдан шығады. Ең нәрсе біз қол еңбегі арқылы өріс болып бөлінеді. Мысалы ай болады деген сен қаның қолың істеген бүкіл өрісің жиналады да қол арқылы бөлінеді. Жүргенде аяқ арқылы бөлінеді. Жерге жалғанады. Міне осындай өзінің өрістік бөлінеді. Оны да түбі ғылым дәлелдейді. Сонда анау Лахабтың бүкіл жанаған жаман айтқан сөздерінің бәрі отын болып әйеліне жүктелді. Міне жаман деп қатынды тастама деген сөз сен оған кінәлісің ана отынды ол. Енді соны Шәкәрім атамыз айтқан, маған бір үйге от жақ деп бұйырды дейді. Мен сөйттім де соны енді ана үрлеп тұтатқанша әбден не қылды шаршадым, от жанды, от жанып кетті, бірақ іс қалды, не болды дейді. Ол неге? Сонда еркек пен әйелдің арасында жыныстық қатынасты осылай неған. Әйелдің отын жау керек. Ол үшін не істеу керек сен? Ен бұл жерде сен қалайда жет атан, не қылып сен белің қуатты болу керек. Потенция дейді. Сен қазір потенцияң әлсіз болып тұр әлі. Сен потенцияң бұрын атаған дәрежесіне жеткен кезде, сол кезде мынау әйеліңдегі нені бүкіл отынды жағып жібереді. Міне. Қуат. Ал көп несен қазір күйеуші жүрген, әйелсіз еркектер бар ғой. Міне бұларға ондайды Алла тағала нығметін бермеген. Сондықтан жалғыз Алла ғана жарасқан дейді да. Біз осындай жерді енді қара. Сен потенцияң артқан сайын, әйелдің тазартқан сайын, енді кейін ол кезде енді шектеу керек болады енді. Төсектік қатынастың өзін. Себебі сенің қуатыңды әйелің егерде етеккір тоқтап не қылатын болса, онда өзі тоңып жағалмайды. Көрдің ба? Айына бір рет па, екі айда ма, сол енді рұқсатпен ғана керек. Ондай жағдайда не істеу керек? Сонда кезінде аталарымыз ол кезде қатынас екінші, үшінші әйел сөйтіп алып бергенде, еркек енді сондай арқылы жалған, міне, текті ұрпақ деген. Сонда неге? Біріншіден қан тазалық сақталады. Ұрықтың мысалы келген, саған ұрықтар атаған келіп жатыр, оның бәрі ұрықтың бәрі тап-таза нәрсе емес қой. Кезіндегі ана соғысты боқтау сөз айтты, сол небір батырларың бар, аталарың, солар келіп кіріп, сен соны тазартушысың да? Сен арқылы өтеді. Ол қайдан? Ол ұрыққа айналады. Мінекей. Сонда біздің әйелдің қазір тазалығын. Ұрпақтың жалғасы екіншіден сендегі енді мына құпия білім бәрі сол ана әруақ арқылы келеді де беліңе жазылады. Оның бәрін істейді енді әйелдің білегіне жазылады. Май болып. Сондықтан әйел білегін сақтап, білезікпен, күміс білезікпен жауып қойған, сонда білекті, ақ білекті әйел деген бұл жанның несі, ертең ақыретке барғаннан кейін сол әйелдер арқылы қазақ ұрпақтары күшейеді, қуаттанады, қоқаны, тілекті болады, аналық қуат қойып. Сонда біз енді екі жарты бір бүтін әйелсіз аталық қуат, атаң шауқат ешқашанда ол тазар қуаттан алмайды. Сол сияқты мынау еркексіз әйелдің жаны көбейе алмайды. Көрдің ба? Жан бір белгі сен енді әйелің жан келінің біраз уақыты неғынан жетілгеннен кейін енді анадан түс көрудің маңызы сол міне. Сен түсін ажырамауың керек. Саған ескертеді сол кезде. Шекте дейді мынауыңды. Көрдің ба? Құдайдан неге? Төсекті шекте дейді. Сондықтан бұл неге? Бұл жерде барлық нәрсеге келген кезде адамның түс көруіне кеп тіреледі да. Дұрыс түс көре біледі.